Это мы обрежем. Это тот, это не я, это не мое. Три года назад на этом месте не было ничего, а сегодня здесь тренируются чемпионки Казахстана. Сәлем достар, жаңашылдықты жақсы көретін жастар. Жетісу облысында жаңа жоба. Алғашқы шығарылымыз Талдықорған қаласында. Олай болса, біз бастаймыз. В этом проекте мы вам покажем, как за 3 года наша область шагнула вперед. И наша первая остановка – это волейбольный клуб. Посмотрите, сколько кубков здесь, а? Это все наши, область Жетису. И последняя фотка для мамы. Кто хуже всего играет? Что за вопросы такие? Какие планы на будущее? Планы большие. Да? Достичь очень много целей. Республикада жоқ база, бұл көп базалар бар, бірақ ондай жатақханасы жоқ. Мысалы, мынандай площадкасы бар, ондай базалар мен өзім спортта ондай волейболдан көрген жоқ. Достар, қыздар қауымы, жатақхана үшін бұл ас үй деген енді просто вау. Здесь мы все. Перемещаемся на следующую локацию. Былтырғы жыл мен биылғы жылдың статистикалық ақпараты бойынша бөлісіп кетеміз. Біз 10 мың ағаш ектік. Биыл бізде жоспарымыз 12 мың ағаш. 12 мың ағаштың мынау көктемге 1800 ағаш жоспарлап отырмыз. Уже 1500 ағаш ектік. Біз осы айдың аяғына тағы 300 ағаш егіп, сонымен 1800 болады. 10200 ағаш бізде күздік отырғызуға жоспарлап отырмыз. Ал сіздің өзіңіздің сүйікті ағашыңыз бар ма? Қандай ағаш? Қарағай и мынау қайынды жақсы көреміз. Әдемі көрінеді ғой мына. Как вам наш город? Нормально? Город нравится? очень красивый, город очень компактный. Я уже 3-й год здесь в городе, как вы знаете, да? Вот. Очень сильно привык к городу и вообще связываю свое будущее с городом. Какая у вас самая любимая локация в нашем городе? Давайте я скажу, у меня 2. Ага. Это наша площадь перед Акиматом, да, перед Жансугуровым, не знаю. Многие, это спорный вопрос, многие говорят, надо ее открыть. Но я, как вот уже считая 3-годичный талдыкурганец, мое личное мнение, не стоит ее открывать. В этом году мы елку поставили, какая была Вообще локация. шикарная. Люди, да, Вот в этом году елка, за да. последние несколько лет, мне кажется, это была одна из лучших елок. Шикарных елок. Это же мы делаем для горожан же. Нет, надо обязательно прийти на этот подарок, сесть, условно говоря. Да, Ну, понятно, и сфотаться, что он да? из картона же. Не надо на него садиться. Вторая локация – это Жастар. По Жастару активно занимаемся, да. Мы там в этом году, вы знаете, да, мы возле фонтана была брусчатка вся, вы видели же. Да, да. На велосипедах падали. Мы ее полностью перебрали, заново сделали. Вот эти 2 локации, которые я считаю центром притяжения для Талдыкургана, в перспективе они очень хорошие. То, что появится в нашем городе? Например, в Уркене мы сейчас, когда я пришел, первые, знаете, ко мне кто пришли? Федерация художественной гимнастики. Они говорят, вы представляете, в Талдыкургане нету, говорит, приспособленного зала для занятия художественной гимнастикой. У нас Это столько центр молодых области, детей, да? Да, в центре области. Мы занимаемся в прокурорском зале, а они же у них вот эти же кидают же что-то, обручи дети. Да. А потолок им, оказывается, должен 12 метров. А там 8 метров, и они, эти обручи бьются о потолок, и они не могут свои вот эти пируэты выполнить. Напротив АКЛ, да, с Жалайри, там будет тоже спортивный комплекс ФОК, физкультурно-оздоровительный. Там будет большой зал, универсальный баскетбол, волейбол, мини-футбол, плюс зал бокса будет там. Где ресторан «Дарья», это у нас перспективный 11-й микрорайон, 12-й, 13-й микрорайон до объездной дороги. И вот в сторону Медео, это будет вот эллипсовидный, там будет у нас 14-й микрорайон. Вот это у нас точка роста. И вторая точка роста у нас это вот восточная часть побережья Каратал. Видели, да? Там у нас инфекционка стоит, единственное, рядом с инфекционкой уже мы же сейчас меморандум достигли, через Казахмыс будет строиться большой онкоцентр. Инфраструктурные проекты мы разрабатываем, к концу года начнем, на следующий год строительство инфраструктурных. Жетісу облысында жарық көрген жаңа жобамыздың басталуына байланысты қазір қала әкімімен бірге түп ағашты отырғызатын боламыз. Бісміллә де, кеттік ал. Сможешь? Себя комментарии читаете в талдыкурганце? Читаю. Кто-то нормальные подписчики открыты есть и пишет конструктивно. Вы сделайте этот, я на такие отвечаю. Скриню и скидываю в группу. И говорю, вон, смотрите, рациональные идеи, посмотрите это. Я свой инстаграм сам же веду, например, свой инстаграм. Мне в личку многие пишут, я многим отвечаю. Или говорю, окей, пишу, скриню, отправляю этот, мне отделы ответ скидывают, я им отвечаю, многими отвечаю. А если вы хотите узнать, что еще изменилось в нашем городе, смотрите это видео до конца. Құрметті көрермен, біз кезек
кезекті нысанымызға жеттік. Қазір мен сіздерге қаламыздағы жаңа салынған Асма Индастриал аккумулятор зауытымен таныстыратын боламын. Олай болса, тыныс тіршілігін бірге бақылап қайтайық. Бұл жерде қала тұрғындары үшін қандай жағдайлар жасалған? Біріншіден біздің завод күніне 200 аккумулятор шықса, мысалға айына 5000 аккумулятор шығарамыз. Бұл аккумулятор нефтегазовая, энергетика және темір жол нелеріне жіберіледі, стационарный аккумуляторлар. Это завод по производству аккумуляторов. Представьте, всего лишь за год они создали 150 рабочих мест. Кстати, открылся он всего лишь в 2024 году. А вы помните тот самый первый аккумулятор, который вот создали здесь, на заводе? Да, мы помним самую первую аккумуляторную батарею. Сам аккумулятор стоит у собственника в кабинете. Мы его поставили как Как сувенир, да, получается? Да. А скажите, пожалуйста, вообще, где применяются вот данные типы аккумуляторов? Применяются как источники бесперебойного питания. Можно их использовать в быту, как накопитель электроэнергии от солнечных электропанелей, от ветровых генераторов. Базовые операторы сотовой связи используют такие на своих То базовых есть станциях. на вышках стоят вот такие аккумуляторы, да? Это у нас лаборатория, современные, так и сказали. А что вы здесь делаете? Здесь влажность определяем. Влажность чего? Пасты. Вот сюда ставите что? Камеры, вот они стоят, аккумуляторы, идет заряд при высокой температуре. Это идет заряд, разряд, циклирование, испытания. Короче, в аккумулятор заливается какая-то особенная вода, правильно понимаю? Аккумулятор заливается только электролит, никак не вода. Прикиньте, я не знал. Объясните, а зачем вам вода? А чтобы знать, что в воде у нас содержится для того, чтобы приготовить этот электролит. Жалпы саны 21 оқушыға арналған осындай автобусты президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Ынтымақ ауылының номер 30-шы орта мектебіне сыйлаған болатын. Какой стаж у вас? Более 35 лет. Скажите мне, пожалуйста, самое много, сколько вы разгоняли этот автобус? Этот автобус с заводским ограничением. Больше 60 он не едет. А дети, когда едут, балуются? Бывает такое? Бывает, дети есть А дети. что вы им говорите? Ну, говорим, чтобы тихо сидели. Да? А сейчас детей вы откуда возите? Вот с 3-го отделения в школу. Сюда проводите, да? Что самое сильно вам нравится в этой школе? В этой школе созданы все удобства для получения образования для наших детей села Антамак. С 2024 сентября месяца мы в этой школе еще открыли дополнительно дошкольный мини-центр. Детский сад. Ең бірінші бала қауіпсіздігі бірінші орында. Сондықтан әрбір баланы танып кіргізу үшін PSID мынандай турникеттер орнатылған. Яғни бізде тек қана білім алып қана қоймай, шығармашылық дамытуға да барлық жағдайлар жасалған. Қазір сіздерге мына жерде асхана бізде жұмыс жасайды. Бұл жерде 400 орындық. Балалар күнде жаңағы 670 бала тегін тамақпен қамтылған. Этот стол накрыт для детей 1-4 классов. Они обеспечены горячим питанием. Мы пришли в мини-центр, дети спят. Вообще, откуда пришла идея открыть мини-центр в школе? То, что в этом населенном пункте нет детского сада. В связи с этим мы решили открыть на 75 детей мини-центр. Круто, что вот здесь созданы все условия для детей, чтобы они проводили свое время, обучались. И, по крайней мере, у родителей не будет болеть голова, ездить за ними в город, забирать, утром отвозить. Здесь рядом раз, привез, оставил. Круто, ребят, круто. Это малая часть, то, что мы вам можем показать, потому что масштабы просто огромные. Для того, чтобы все здесь показать, мне кажется, нужно делать отдельный выпуск. Также в нашей области за эти 3 года появился первый центр настольного тенниса. Давайте зайдем и поиграем. Сен қазір республикаға дайындаласың ба немесе облыс көлемінде ма? Республикаға дайындалып отырмық. Азияға іріктеу. Қай уақыттан бері дайындыққа келіп жүрсің? 1 ай шамасы болып қалды. Өзіңе ұнай ма? Әрине ұнайды. Это то место, где будут выращиваться будущие чемпионы по настольному теннису. Вот так, правильно, да? Теннис орталығы туралы жалпы ақпаратымен бөлісіп кетсеңіз, қысқа нұсқа, бірақ нақты. Қысқаша осы соңғы жылда біздің теннис орталығы жаңадан салынды ғой. Сол себепті тенниспен, үстел тенниспен айналысам деген балалар өте көбейіп келатыр, қарқынды дамып келатыр деуге болады. Бұған себепкер болған осы біздің керемет ғимаратымыз. Күнде балалар жаттығуға, жазылуға келіп тұрады. Қазіргі таңда жалпы Жетісу облысында қателеспесем 250-ге жуық бала тенниспен айналысады. Олар әр жас санмен, жас ерекшеліктермен
өздерінің жетісу облысы чемпионаттарын іріктеуінен өтіп Қазақстан чемпионаттарына барды. Жұлдыздарды тәрбиелеп шығатын теннисный кортпен танысып болдық. Онда біз кезекті локациямызға көшеміз. Бізде қазір шағын аудандар. Олай болса, кеттік. А еще я заметил, и думаю, не только я один заметил, что вот таких вот спортивных площадок в нашем городе каждым годом становится все больше и больше. И это хорошо. Алдыларыңызда тұрғын үй кешені, жалпы аумағы 32 квадрат метрді құрайды. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай бой көтерген Талдықорған қаласында бұл 3 жылда салынған үйлердің тағы бір тізбесі. Және болашақта бұндай үйлер көбірек болатынына сенімдіміз. Осы жерде тұрасыңдар ма? Иә. Қай үйде тұрасыңдар? Екінші подъезд. Ұнай ма осы үйлер? Иә. Как тебе дома, скажи мне? Красивые? Отлично, здравствуйте. Я сам в них живу, вообще 10 из 10. Крутой? Двор вообще крутой, 10 из 10. Большой, хороший, парковка большая, с той стороны парковка большая. Хорошо. В этом Как ты плане. думаешь, вот на твой взгляд, за 3 года вот что, по-твоему, изменилось в нашем городе? Прям заметно. Город вырос, конкретно вырос город. Сен осы жақта тұрасың ба? Қай домда тұрасың? Қай үйде тұрасың? Екінші подъезде 24-ші квартирада. Аха, тұрғын үй осы ұнай ма қазір? Иә. Площадкалар новыйдан салынды. Барлығында ойнайсыңдар ма? Иә. Қай уақыттан бері тұрып жатсыңдар бұл жақта? Декабрьдің 5-інде үй берген, бірақ марттан ба келгенбіз. Қалай мына жерде бәрі ұнай ма? Иә. Не ұнайды именно? Осы жердегі ойын алаңы. Қай жерде көп ойнайсың? Осы жерде. А следующая наша локация – это Жетісу-арена. Жетісу-арена бұл жай ғана спорт комплексі емес. Бұл заманауи үлгіде жасалған мұз айдыны. Жалпы аумағы 2235 шаршы метрді құрайды. Жетісу-арена построена частными инвесторами, и здесь уже проходят большие турниры. Как говорится, частичка зимы в нашем маленьком, небольшом, теплом городе Талдыкурган. Вообще круто то, что у нас в Талдыкургане появляются вот такие вот крутые объекты. Я думаю, не в каждом городе нашей страны такое есть. До появления Жетісу-арены можно сказать, что в Талдыкургане в зимние виды спорта не развивались вообще. А сейчас сюда ходят более 100 человек. Жетісу-арена построена по олимпийским стандартам. Здесь лед высшего качества. Просто как стекло. Всегда мечтал это сделать. Как говорится, Жетісу-арена исполняет мечты. Жетісу-арена мұз айдынында қысқы олимпиада ойындарының барлық түрі қамтылған. Соның ішінде Жетісу жұртшылығына жаңашылдық алып келген керлинг ойыны. А есть ребята такие талантливые у нас? Дети все талантливые, просто их надо раскрыть. Вообще, что вам нравится больше всего вот Жетісу-арена? Жетісу-арена очень хороший комплекс построенный. Для детей это у нас в городе не было ледовых дворцов, потому что все как бы для массово открытые катки. А он идет более такой профессиональный, да? А здесь, да, здесь могут профессиональные, и особенно это создан комплекс как бы для инвалидов. Вон вот борта, видите, они как бы для флеш-хоккея организованы. Бірінші осы Жетісу-арена қай уақытта құрылды, сол бойынша айтып кетіңіз. Мұз айдыны ашылғанына Жетісу осы мұз айдыны 3 жыл болып қалды. 3-ші жыл біз істеп жатқанымызға. Осы жерде осы қыстық түрлерінен хоккей, шорт-трек, керлинг деген вид, фигурное катание. Ал осының ішінде ең танымалы? Ең танымалы болғанда мақтаныш болмасын, бірақ біз Жетісу облысынан керлинг деген ойынды алып келдік. Өзіміздің ата-бабаларымыздың асық ойыны сияқылды. Өзіміздің біз ойлаймыз, сол ата-бабамыз мынау Европаға кезінде алып барған, қазір өте дүние жүзінде дамыған бай мемлекеттер керлингпен көбісі айналысады. Өздеріңіз байқағандай, Талдықорған қаласы 3 жылда біраз жетістікке жетті. Ал қалған өңірлердің жағдайлары қалай екен? Келесі шығарылымдарда бірге тамашалайтын боламыз. Центр области впечатляет, но это только начало. Талдыкурган меняется, и мы идем вперед. Все самое лучшее вас ждет впереди.